Ордабасы ауданының полиция қызметкерлері мал ұрлаған күдіктілерді ұстады. Бұл жайында жергілікті тұрғындар полиция бөліміне арызданып келген. Осы іс бойынша арнайы тергеу тобы құрылып, көп ұзамай күдіктілер де ұсталды. Осы мал ұрлығы жайты бойынша Ордабасы аудандық ішкі істер бөлімінің қызметкерлерімен жедел іздестіру іс-шараларын жүргізу барысында үш азаматтан құралған қылмыстық топ құрықталып ұсталып отыр қазіргі таңда. Ұсталғандардың бірінің айтуынша, кешке қарай келе жатып, жолдың жағасында жайылып тұрған жылқыларды көреді. Сөйтіп түн ортасында қайтып айналып келіп, малды қорадан шығарып алып кеткен. Түн сағат 1-2 шамаларында қораның тұсынан келіп түсіп қалдық. Сол жерде қорадан шығарып, жаңатала ауылына қарай жүрдік. Қырмен жүріп барып, жаңатала ауылында соқыраға кіргіздік. Қазір ұрланған мал иесіне қайтарылып, күдіктілер қамауда жатыр. Олардың үстінен қылмыстық іс қозғалып, сотқа дейінгі тергеу тексеру амалдары жалғасуда. Күдіктілердің мінген көлігі айғақ заттың бірі ретінде ақылы айып тұрағына қойылған. Шымкентте кезекті жол апаты Хамза шағын ауданында орын алды. Шәмші Қалдаяқов және Хамза көшелерінің қиылысында «Газель» және «Ауди» көліктері соғысып қалған. Жүргізушілердің айтуынша, «Газель» басты саналатын Шәмші Қалдаяқов көшесінің бойымен қала орталығына қарай кетіп бара жатқан, ал «Ауди» оң жақ бүйірден Хамза көшесімен келеді. Сөйтіп екеуі көшенің қиылысында соғысып қалған. «Ауди» жеңіл көлігі келіп, «Газель»дің оң жағынан соққан. Айта кету керек, бұл көшелердің қиылысында бағдаршам жоқ. Жүргізушілер қиылыстан өткенде жол белгілеріне назар аударуы тиіс болатын. Қалай болғанда да екі тарап бір-бірімен өзара келісіп, оқиға орнына полиция қызметкерлерін шақырған жоқ. Абырой болғанда бұл жол апатының кесірінен адамдар зардап шекпеді. Дегенмен екі көлікке де едәуір материалдық шығын келген. Көлікке қатысты тағы бір оқиға Саспоқаев көшесінің бойында тіркелді. Осындағы Ғанилаев көшесіне жақын қиылыста «Ауди» көлігінен өрт шыққан. Суыт хабар бойынша оқиға орнына полиция қызметкерлері мен өрт сөндірушілер келді. Құтқарушылар көліктің толық жанып кетуіне жол бермей, тілсіз жауды сөндіріп тастады. Дегенмен машинаның тұмсығы мен мотор бөлігі өртеніп кетті. Қазір өрт сөндірушілер өрттің неден шыққанын тексеріп жатыр. Дегенмен электр сымдарының қысқа тұйықталуынан өрт шыққан деген алғашқы болжам бар.